эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімдігі жанындағы кәсіпкерлік комиссиясы өңірдегі бизнесмендердің мәселесін қарастырды. Аймағымызда шағын және орта бизнестің даму тежелуі және табиғи қазба байлықтардың заңсыз алынуы талқыланды. Қарағандыда Қазпоштаның жаңа цифрлық кеңсесі іске қосылды. Онда халыққа оператор мамандар емес, гибридті банкоматтар мен электронды кассир қызмет көрсетеді. Белгілі ақын халықаралық Алаш сыйлығының лауреаты ғалым Жайлыбай 60 жаста. Бүгін ақынның мерейтойына Қарағандыда түрлі шаралар ұйымдастырылды. Бүгінде кәсіпкерлік саласында түрлі олқылықтардың салдарынан шағын және орта бизнестердің басым бөлігі көп ұзамай жабылып қалады немесе сәтсіздіктерге ұшырап жатады. Міне осындай жағдайларды болдырмау мақсатында облыс әкімдігінде жергілікті билікпен кәсіпкерлер бас қосып өзекті мәселелерді талқылады. Онда ауылда аймақтардағы жер телімдері байқау түрінде берілмеуіне, заңсыз табиғи жер қазбаларының алынуына қатысты, сонымен қатар жемқорлық тақырыбындағы сұрақтар көтерілді. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов ақпан айында сала басшыларына кәсіпкерлік бойынша өзекті мәселелерге қатысты тапсырмалар жүктеген болатын. Осы сұрақтардың шешімі облыс әкімдігі жанындағы кәсіпкерлік жөнінде комиссияның отырысында талқыланды. Мұндағы басты мақсат өңірдегі кәсіпкерлікті дамыту болып табылады. Облыс әкімдігінде өткен жиын барысында комиссия мүшелері күн тәртібіндегі мәселелерді жан-жақты қарастырды. Ауылды аймақтардағы жер телімдерін байқау түрінде берілуіне қатысты сұрақтар көтерілген болатын. Бүгінде бұл мәселе оң шешімін тапты. Заңсыз табиғи жер қазбаларының алынуына қатысты үлкен сұрақ туындады. Бұл бүгінгі күні өзекті мәселе болып отыр. Отырыс барысында бұдан бөлек кәсіпкерлер заңсыз қазбашылар жайында айтып шағым түсірді. Олардың айтуынша жер қойнауын заңсыз пайдалану фактілері анағұрлым ауқымды және қылмыстық сипатқа ие болып бара жатыр. Ұрылар табиғатқа зиян келтіріп ешқандай салық төлемейді. Осылайша заңды бизнеске кедергі келтіруде. Оған қоса заңды айналып сыбайлас жемқорлықпен атқарылатын шаралар да кәсіпкерліктің дамуын тежеуде. Бұл түйінді түйткілді осыған дейінде көтергенбіз. Соңғы уақытта ол күрт шиеленісіп кетті. Оның немен байланыс екені белгісіз, бірақ деректер барлығын айдананық көрсетіп тұрған сыңайлы. Егер бұрындар негізінен 2000 тоннаға дейін тапсырыстары бар мобильді топтары әрекет етсе, биылдан бастап ұрлау жайттары жаппай қылмыстық сипатқа ие болып кетті. Бұл бағытта 10-20 тонна дейінгі тапсырыстарды алатын толық бригадалар әрекет жасайды. Сондай-ақ заңсыз қазбашылар ресми өндірушілерден демпингтің баға есебінен нарықтың басым бөлігін өздеріне бұрып отыр. Яғни сатып алушы ретінде әрине анағұрлым арзанын тұтынады. Оның үстіне оларға мемлекет тарапынан ешқандай міндеттемелер жүктелмегендіктен де тиісті талаптарды орындамайды. Біз бұл проблема туралы білеміз. Ол бізде жазғы көктемгі маусымда қалаларда құрылыс басталған кезде пайда болады. Жиын барысында басқа да түйткілдермен қоса кәсіпкерлер мәселелері бойынша заңсыз қазбалаушылармен күрес жүргізуге қатысты шараларды жасайтын жұмыс тобын құру шешімі қабылданды. Мен барлық мемлекеттік орган өкілдерін тыңдап шықтым. Барлық проблема бірыңғай позиция, іс-әрекеттердің үйлесімдігі жоқтығында. Сондықтан облыс әкімінің орынбасары Шайдаровтың басшылығымен жұмыс тобын құрамыз. Оған барлық мүдделі тараптарды енгізу қажет. Табиғатты қорғау прокуратурасы, экология департаменті, облыстық басқармалар, жергілікті полиция, кәсіпкерлер палатасы, бизнесмендер бір айдың көлемінде жүйелі шаралар жүргізу қажет. Әрине заңсыздықтармен күресу керек. Нақты тиімді шаралар керек. Олардың нәтижесі туралы комиссияның келесі отырысында маған мәлімдеңіздер. Облыс әкімі жиын барысында көтерілген мәселелерді бірлесе шешу қажеттігін айтты. Сондай-ақ, бір айдан соң құрылған комиссияның жүргізген жұмысының нәтижесін күтетіндігін де ескертті. Бұдан бөлек жемқорлықпен күрес жұмыстарында қарқынды жүргізу керектігін айтты. Аяжан Ералқызы, Шалқар Алтынбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Қазпоштаның жаңа цифрлық кеңсесі іске қосылды. Мұнда қызметтерді әдеттегідей операторлар маманы емес, гибридті банкоматтар және электрондық кассир қызмет көрсетеді. Бұған қоса қала тұрғындары бірнеше минут ішінде коммуналды төлемдерді, ақша аудару және төлем карталарын рәсімдей алады. Алғашқылардың бірі болып жаңа технологиялардың жұмысымен облыс әкімі Ерлан Қошанов танысып қайтты. Столько времени прошло. Целых 11 часов. Он распознает по лицам?
Подскажите, а, он меня узнал, да? Да. Мы забили в базу. Осылайша аймақ башысы Ерлан Қошановты қуаншатты робот кіреберістен қарсы алды. Ол қызмет түрлерін қалай алу қажеттігін түсіндіреді. Кейін кез келген операцияны тұтынушы өзі орындай береді. Тіпті қаржы операцияларын орындайтын банкоматтар менеджерді қажет етпейді. Бұдан бөлек бөлімшеде виртуалды көмекші Сәуле қызмет атқарады. Оның жұмысы кез келген тұтынушылардың маңызды сұрақтарына жауап беру. Мәселен, төлемді қалай жүргізуге, банк картасын қалай алуға болатынын сұрап біле аласыз. Цифрлық кенсиде барлық жұмысты техника орындағандықтан небәрі екі қызметкер жұмыс жасайды. Цифрландыру арқылы біз сәлемдемелеріміздің мерзімін біздің азаматтарымыз жеткізуін қысқартамыз. Мысалы, былтыр 2016 жылы 16 күн болса, біз бүгін Қазақстанның ішінде 6 күннің ішінде жеткіземіз. Осы жылдың аяғына шейін бұл мерзімді біз 3 күнге шейін қысқартайын деп отырмыз. Мамандар көмектесу үшін тұрады. Мысалы, біреу түсінбей қалса бірдеңе көмектесіп қасына үйретеді. Мынау цифрлық сауаттылықты көтеру үшін біз осы екі маманды ұстап отырмыз. Сондай-ақ, заманауи кенсе кәсіпкерлер үшін де тиімді қызметін ұсынып отыр. Электронды кассир бір мезетте 100 миллион теңгеге дейін қабылдайды. Бар жоғы бөлімшеге келіп, өз картаңызды толтырсаңыз жеткілікті. Сондай-ақ, тағы бір бірегей құрылғы гибридті банкомат. Ол бірнеше минутта төлем картасын алуға көмектеседі. Облыс әкім Ерлан Қошановқа да төлем картасын әзірлеп берді. Позвольте ее вам вручить. Поздравить вас. Цифрлық кеңсе ашудың ең басты мақсаты, жаңа айтып кеттім, азаматтарымыз қысқа мерзімде өзінің қызметтерін алу. Жаңа өзіңіз көрдіңіздер, карточканы 2-3 минуттың ішінде шығарып жүр. Сіз қазір банкке барсаңыз, сіз 7 күн күтесіз. Цифрлық кенсиде алғашқы қызметін алғандарда табылды. Солардың бірі Азат Қадербеков. Оған әсер қалдырған нәрсе виртуалды көмекшілер көрінеді. Робот, который очень доступно, хорошо консультирует людей. Маған ұнағаны робот кеңесші, керекті сұрақтарға жауап береді. Және тағы бір ұнағаны гибридті автомат. Төлем карталарды бірнеше минут ішінде дайындап береді. Біздің Қарағанды цифрлы жүйе даму үстінде. Қазір барлық жерде пайдаланылады. Оны аса бір қиын деп айта алмаймын. Себебі күнделікті қолданып жүрміз. Айта кету керек, Қарағанды Қазпоштаның жаңа цифрлық кеңсесі жұмыс істейтін үшінші қала. Виртуалды көмекшілердің алғашқы қызметтерін алматылықтар мен астаналықтар пайдаланып үлгерген. Енді қазіргі заманғы технологиялармен жабдықталған кеңселер Қазақстанның тағы 5 қаласында пайда болады деп жоспарлануда. Облыс әкімі Ерлан Қошанов кез келген қала тұрғынына қажетті қызметті қысқа мерзім ішінде алуға болатындығы туралы көпшілікті хабардар ету қажет екенін жеткізді. Айжашқын Сесен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласында орталық емхананың болашақ дәрігерлеріне арналған тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары аяқталды. Медицина университетінің түлектеріне арналған 11 пәтерге жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Бұл тұрғын үй кешеніне аталған елді мекенге қажетті 23 дәрігер маман қоныстанатын болады. Медициналық кадрларды тартудың ең тиімді шараларының бірі тұрғын үймен қамтамасыз ету. Соңғы бірнеше жылда аймақтағы түрлі ғимараттарды жөндеу және қайта құру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Соның нәтижесінде Шахтинск пен Балқаш қаласында ақ халаттылар және тұрғындар тұрмыстық техникамен және жиһазбен жабдықталған баспанаға қол жеткізген болатын. Саран қаласында да орталық аурухананың болашақ қызметкерлер үшін тағы бір ғимаратқа жоғарғы сапалы жөндеу жұмыстар жүргізілді. Бұл жерде 23 адамға арналған 11 пәтер бар. Барлығы да тұрмыстық техникамен және жиһазбен жабдықталған. На сегодняшний день практически завершен капитальный ремонт. Міне екі айдың ішінде дәрігерлерге арналған баспананың жұмысы аяқталды. Негізі біз бұл жұмыстарды өткен жылы жоспарлағанбыз. Жалпы құрылыс жұмыстарына облыстық бюджеттен 52 миллион теңге бөлінген. Әр пәтерде барынша жағдай жасалған. Енді бұл үйлерге бізге қажетті дәрігерлер қоныстанатын болады. Барлық пәтер жаңа үлгідегі жабдықтармен жабдықталған. Тіпті барлық жерде бейне камералар орнатылып, өрт сөндіру желісі де жұмыс жасайды. Сондай-ақ барлық баспанада Wi-Fi желісі де орнатылған. Қазіргі уақытта бұл пәтерлерде тұратындардың тізімі де дайын екен. Бұл үйлерге биыл жоғарғы оқу орнын аяқтайтын педиатр, хирург және терапевт мамандары қоныстанбақ. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 22 мамырдан бастап шахарымызда автобус атты қоғамдық көліктерді тексеру жұмыстары басталған болатын. Акция аясында тәртіп сақшылары
80-ге тарта жол ережесін бұзу фактысын тіркеген екен. Тіпті кейбір қоғамдық көлікті елерінде адам тасымалдау үшін берілетін лицензия қағазының жоқтығы анықталған. Автобус атты тексеру шарасы аясында көптеген құқық бұзушылық фактілер анықталды. Мәселен, мына Ford шағын автобусының жүргізушісі Тұралы Жүзіпов. Ол Шахтинск пен Қарағанды ортасында адам тасымалдаумен айналысады. Оның құжаттарын тексеру барысында адам тасымалдау үшін берілетін лицензия қағазы жоқтығы анықталды. Егер де қоғамдық көлік иесінде рұқсат қағазы жоқ болса, оның адам тасымалдауына рұқсат берілмейді. Лицензия бар, басты да бар. Ау, қалай, қайда ол қазір? Бастықта. Ол неге тұста өзіңіз деп алып жүрмедіңіз? Оны білмедім ол мен. Лицензия сізге қай неден берілді? Сол бастық. Бастық Нұркен таксиден. Өздеріңіз байқағандай жүргізуші лицензия қағазым бар, оны қалдырып кеттім деп ақталды. Бірақ тәртіп сақшылары оның құжаттарын тексерген кезде ешқандай рұқсат қағазы жоқтығын анықтады. Енді бұл шаруа құқық қорғау органдарына жіберіліп, осы жағдайды сот қарайды. Жалпы тәртіп сақшыларының айтуынша, осы тексеру жұмыстары барысында 80-ге тарта құқық бұзушылық анықталған. Жол жүру ережесінің бұзылу фактылары тенденциясы биылға төмендеп бара жатыр. Жол қозғалысы оқиғаларында да осы айтып отырмыз жаңағы айта кетсек, осы іс-шара және де мұндай заңсыз адам тасымалдау фактілерін бірден бір мақсаты ол жол қозғалысы ережелерінің бұзылмауы және де жол қозғалысының оқиғаларын болдырмау болып табылады. Сондай ақ тәртіп сақшыларының сөзінше жүргізушілер көбіне ұялы телефонмен сөйлесіп және жаяу жүргіншілерге жол бермей құқық бұзатын көрінеді. Айта кету керек, полиция қызметкерлері осындай тексеру шараларын әр ай сайын өткізіп тұрады. Сонымен қатар статистикаға сүйенсек, өткен жылға қарағанда биыл жол ережесін бұзу фактілерінің саны едәуір азайған көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбек, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәртіп сақшылары жыл басынан бері 200 келіден астам есірткіні қызметтік иттердің көмегімен тапқан. Бұл жайында полицейлер облыстық ішкі істер департаментінің кинологиялық орталығына саяхат жасаған Шахан елді мекенінің мектеп оқушыларына баяндап берді. Кинологиялық орталықта қызметтік ішшілік мектеп сөмкесіне жасырылған есірткіні бірден тауып алды. Әрине ол есіртке емес, есірткіні алмастыратын оқу-жаттығу өнімі. Ішкі істер қызметкерлері Шахан қаласындағы номер 12-ші мектептің оқушыларына 5 сый жер мен сыйра атты иттердің өнерлерін көрсетті. Олар ішшіліктердің жедел қимылдап, есірткі мен жарылғыш затты қалай табатындарын тамашалады. Полицейлердің пікірінше, биыл 200-ден астам келі есірткі осы қызметтік иттердің көмегімен табылған. Управление по борьбе с наркобизнесом. Есірткі бизнесіне күрес басқармасы тек есірткі тасымалдау қылмыс кезінде ғана бұл шарамен айналыспайды. Тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын да жүргізеді. Онда нашақорлықтың алдын алу жұмыстары да жүргізіледі. Жыл басынан бері басқармада 500-ден астам есірткіге қарсы шара ұйымдастырылған. Онда акциялар, семинарлар және дәрістер өткізілді. Ал оқушылар үшін экскурсия қызықты болды. Онда тек балалар ғана емес, басқалар да қызметтік иттерді қызықтауға келіп тұрады. Понравилось. Очень впечатление. Хороший. Да, прям неожиданно было. Все хорошо было. Да, только хорошо. Да, понравилось. Очень сильно. Данные аналогичные мероприятия профилактические проводятся. Аналогтық профилактикалық шараларды үнемі жылда ұйымдастыруға тырысамыз. Онда бейне дәріс, акция, кездесулер, түрлі жұмыстар атқарылады. Бүгін оқушылармен танымдық саяхат өткіздік. Қарағанды кинология орталығының үшіті Астанадағы халықаралық экспо көрмесінде тәртіпті қадағалауға атсалысқан. Мұндай жауапты жұмыстар иттерді дайындаудағы кәсіби шеберлікті талап етеді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған.
Белгілі ақын ғалым Жайлыбай арқа төрінде 60 жасын тойлауда. Мерейтой аясында бірқатар іс-шаралар әзірленген. Жас ақындармен кездесу, қара орамал қойылымын тамашалау және аққулардың жыр жаздым қанатына атты шығармашылық кеш өтеді. Мерейтой жыр мерекесінің ашылу салтанатымен басталды. Ақынның мерейтойы Қасым ескерткішінің алдына гүл шоғын қоюмен басталды. Биыл халықаралық алаш сыйлығының лауреаты, құрмет орденінің иегері ғалым Жайлыбай 60 жасқа толып отыр. Алаңға ақынның достары, түрк әлемінің интеллигенция өкілдері мен студент жастар жиналды. Ғалым Жайлыбай арқа жерінде халықаралық поэзия кешін ұйымдастыруды армандаған көрінеді. Біздің Қарағанды жерінде үлкен бір халықаралық поэзия мерекесін өткізуді жоспарлап едім. Өзім армандап едім. Қазір осы мерекеге бірнеше алыс жақын шетелдерден кісілер келіп тұр. Түркиядан, түрк әлемінен, Башқұртстаннан, Қазақтың белгілі қоғам қайраткерлері, үлкен азаматтар келіп тұр, ақындар, жазушылар келіп тұр. Үлкен сөз өнерінен, сонау Бұқар бабаларымыз, Қазбек бабаларымыздан бастап, бүгінде бұл мұнда кешегі мына Қасым ескерткішінен басталып тұрғанда да сондай бір үндестік бар. Ғалым Жайлыбай өз өмірінде журналистика саласымен қатар поэзияда өзін сынап үлгерді. Оның өлеңдері украин, орыс, түрік және басқа да халықтардың тілдеріне аударылған. Әртүрлі поэзиялық байқаулардың бірнеше мәрте жеңімпазы. Бүгінде әріптестер арасында сүйіспеншілік пен құрметке қол жеткізді. Мен ғалымды 30 жылдан астам білемін. Оның алғашқы жанымның жапырақтарынан бастап, күні кешегі тобылғы жарғанына дейін, Есіл ағасына дейінгі қазіргі мына жаңадан оқырмандық қолына тиіп жатқан өлеңдерді оқыған кезде жаның сөйлейді, жүрегің сөйлейді. Қазақ сөзінің көркемдік қуатына, қазақ өлеңінің өрістің кеңдігіне іштей риза болып отырасың. Оны өзінің әрбір өлеңімен, қанатты жырларымен дәлелдеп келе жатқан ғалым, ықылас пейілдің құрметті қандайына болсын, лайықты біздің бүгінгі ең мықты ақындарымыздың бірегейі деп бағалаймын өзі. Ашылу салтанатында ғалым Жайлыбайдың достары жылы тілектерін айтып, құттықтауларын жеткізді. Олар Қарағанды қаласының тұрғындарына өздерін жылы қабылдап, шығармашылықтарына деген қызығушылығы мен поэзияға деген сүйіспеншілігі үшін алғыс білдірді. Шақырылған қонақтардың көбісі ақынға арнаған арнау өлеңдерін оқып берді. Ажышқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 31 алтын, 13 күміс және 14 қола медаль. Бұл қарағандылық спортшылардың 4 елде өткен Азия чемпионаттарындағы жекпе-жек спортынан көрсеткен көрсеткіштің нәтижесі. Өздерінің жеңістері жайында жас спортшылар баспасөз жиынында айтып берді. Төрт елдегі жекпе-жектің төрт түрінен қарағандылықтар олжалы оралды. Өткен аптада қарағанды спортшылары Азия чемпионатына барып қайтты. Нәтижесінде 31 алтын, 13 күміс және 14 қола медальмен оралды. Барлық алтын және күміс медальдар таэквондо спорт түрінен. Монғолияда өткен Азия чемпионатындағы керемет жетістік спортшылардың ғана емес, жаттықтырушылар штабының да еңбегі. Облыстың таэквондо федерациясының бас жаттықтырушысы Валерий Когайдың айтуынша, ол осы нәтижеге риза. Ол біздің спортшылардың дайындығы жеңіске жетуде басты рөл атқарғанын айтады. Чемпионат получился хорошим. Чемпионат өте жоғары дәрежеде өтті. Көптеген елдерде бұл спорт түрін жоғары бағалайтындықтар байқалды. Біздің спортшыларымыз мықты болды. Жыл сайын мұны дәлелдеп келеді. Монғолия елінде өткен таэквондо чемпионатында Ерген Қуантай алтын мен қола медальді еншілеп келді. Ол қарсыласының дайындығы жоғары дәрежеде болғанына қарамастан, өз ішіндегі қорқынышын жеңе білгенін айтады. Бала кезінен спортты сүйіп өскен Ерген болашақта мықты спортшы болуды армандайтын көрінеді. Сондай-ақ тынбай еңбек етіп, алда болатын әлем чемпионатының іріктеуіне дайындық жасайтынын да жасырмады. Жарыс кезінде маған көбінесе қорқыныш болды, бірақ қорқынышты жеңе білудің арқасында осындай да жетістіктерге жете алдым. Мен осы Азия чемпионатына қыстың соңғы айынан бастап дайындап келе жатырмын. Сол үшін өзім бапкерлеріме рахмет айтамын.
Жапониядағы Азия чемпионатында каратэден қарағандылықтар жақсы өнер көрсетті. 15 жастағы Валерия Рудкова қола жүлдені еншіледі. Сонымен қатар Уфада өткен чемпионатта қарағандылықтар тағы 4 қола жүлдені еншіледі. Өздерінің бұл жетістіктерімен шектелмей, спортшыларымыз қарқынды дайындық жүргізіп, бұдан да жоғары жетістіктерге жетуге ниетті. Аяжан Ералқызы, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.